Я қатерлі індетке қарсы күресте күш біріктіріп, дәрігерлерге барынша көмек қолын созған қайырымды жандар жетерлік. Мәселен, павлодарлық кәсіпкерлер 50 оттегі аппаратын алып берді. Маңғыстау мен Атырау облысының волонтерлары болса, провизорлық орталықтарға оттегі баллондарын тасып, науқастардың керек жарағын жеткізіп қолғабыс етуде. Аягөз Оралбайқызы толығырақ айтып берсін. Павлодар облысының кәсіпкерлері провизорлық орталықтарға 50 жасанды тыныс алу аппаратын алып берді. Олар денсаулық сақтау басқармасымен кеңесе отырып, ресейлік аппаратқа тапсырыс берген. Енді бірер күнде олардың екінші легі келеді. 49 аппарат жеткіздік. Оны Ақсу қаласына, Екібастұз қаласына және Павлодар қаласындағы да емханаларға тараттық. 49 аппарат. Бірек күнде тағы да 10 аппарат күтудеміз. Еліміздің басына туған қиын кезеңде аз да болса көмегіміз. Сын сағатта атыраулық волонтерларда қарап қалмады. Қаржылай болмаса да мейлінше жәрдемдесуде. Мылтықсыз майданда дәрігерлерге көмек қолын созғандардың бірі Талғат Тұрғанбаев. Ол провизорлық стационарға өзге де волонтерлармен бірге күніне 80-нен астам баллон жеткізеді. Әке-шешелеріміз қарсы болды, онда жерлеріміз істеп жүрсіңдер деген сияқты. Содан енді үйге кетіп қаламыз, енді келмейміз деп. Больницадан енді медсестралар соғады біздерге, солай біздерге жеткізетін адам болмай жатыр, енді келіңіздер шеш деп. Содан келіп, қайттан келіп көмектесіп, содан енді бір Аллаға сыйынып, адамдар жазылып жатыр, бәрі шыққан адамдар бар. Ақтаулық Мұқаш Оралбай бастаған волонтерлар да дәрігерлерге атсалысуда. Жеті жігіт екі аптадан бері ауруханаға оттегі баллондарын тасып, медицина қызметкерлеріне қолғабыс жасауда. Науқастарға үйінен келген сәлемдемелерді де жеткізіп береді. Індеттің жайылуы байқалуда. Біз осы тұста осындағы дәрігерлерге, медицина мамандарына қолдау көрсеткіміз келеді. Азмас көмек көрсеткіміз келеді. Осындай жағдайды көре тұрып, біз енді үйде отыра алмадық. Сондай ақ Маңғыстауда халыққа көмек қоғамдық штабы құрылды. Оның ұйымдастыруымен бір топ кәсіпкер қанның құрамындағы оттегін анықтайтын 31 құрылғы алып берді. Өңірлердегі тілшілердің көмегімен Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Дзелбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы.